Ақштағы сайлаулар қортынсы туралы жасаған болжамы 30 жыл бойы мүлт кетпеген аузы дуалы профессор Дональд Трамптың президент болатынын осымен екінші қайтара айтып отыр. Бұл туралы толығырақ Washington Post басылымынан оқи аласыздар. Америкадағы Washington университетінің профессоры Алан Лихтман қазір билік басындағы партияның қуаты мен тиімділігін есептеп шығаратын жүйені ойлап тапқан көрінеді. Егер 6 немесе одан да көп сұрақтардың жауабында азаматтар көңілі толмайтынын көрсетсе, онда билік партиясы алдағы сайлауда жеңіледі. Бұл жүйе сонау 1984 жылдан бастап өзінің тиімділігін дәлелдеп келеді, деп жазады Washington Post. Зерттеушінің сөзінше, соңғы шешуші сауалда 3-ші партияның үміткері Гэри Джонсонның сайлауда 5%-дан кем дауыс жинайтыны туралы айтылады. Бұл билік партиясына азаматтардың көңілі толмайтынын көрсетсе керек. Егер жағдай керісін ше болса, онда Трамптың жеңіске жетуі неғайбыл. Бірақ профессор республикашылдардың үкілеген үмітіне шаң жуытар емес. Евроньюз телеарнасы жерасты дүмпулерінен зардап шеккен Италияның ауыр жағдайы туралы баяндайды. Зәрен алған зілзаладан кейін италиялық құтқарушылар мен өрт сөндірушілер жер сілкінісінен бүлінген қалалардағы ғимараттарды тексеріп шықты. Жерасты дүмпулерінің қайталануы көптің үрейін ұшырды. Жер сілкінісінің жойқын күші тіпті Римде де сезілді, деп баяндайды Евроньюз тілшісі Гарденя Трезини. Рим жер сілкінісінен солқылдағандай болды. Осыдан кейін бәріміз көшеге қашып шықтық. Бойымызды қорқыныш билеп, не істерімізді білмедік. Көршілердің де мазасы кеткен. Қазір жағдай біртіндеп қалыпқа түсіп келеді. Зілзаладан зардап шеккен адамдардың көбісі қазір Римде. Шырайы кеткен шаһардың қазіргі ахуалы туралы журналист осылай әңгімелейді. Туыстарының амандығын білмек болғандардың көптігі соншалық, телефон желісі істен шығудың аз-ақ алдында тұр. Қираған елді мекендердің тұрғындары қауіпсіз жерге күні бұрын жеткізілгендіктен қайғылы жағдайға жол берілмеді. 2050 жылы Марокко жасыл энергетикаға ауысады. Марокко World News басылымының жазуынша, осы елдің астанасы Уарзазат шаһарында әлемдегі ең ірі нұр күн электр станциясы орналасқан. Бұл жобаның мақсаты мемлекетті таза әрі тұрақты қуат көзімен қамтамасыз ету. Нұр 1 электр станцияларында экологиялық таза қуат өндіріледі. Қазіргі таңда бұл ел қажетті қуаттың 94% сырттан импорттайды. Ресурстың жазуынша 500 000 тарта параболикалық айналар орнатылған 450 гектар алқаптан 160 мегаватт электр қуат алынады. 2016 жылдың ақпан айында пайдалануға берілген электр станциясын іске қосу үшін мароккалық инженерлер тынымсыз тер төкті. Жердегі эко жүйеге үлкен қатер төніп тұр. Жағдайдың ушыққаны соншалық, мұны енді түзеу мүмкін емес, деп жазған француздық Le Monde газетінің тілшісі Одри Гайриктің түңілуіне не себеп болды? Адамзат пен табиғат арасындағы текетірес уақыт өткен сайын күшейіп келеді. Әлділер әлсізге әмірін жүргізген мұны әлемде омыртқалы жануарлардың жартысынан астамы соңғы 40 жылдың ішінде ұшты-күйлі жоқ болып кетті. Дүниежүзілік жабайы табиғат қорының өкілдері осылай деп дабыл қағып отыр. Омыртқалылардың популяциясы 1970 жылдан 2012 жылға дейін 58%-ға кеміді. Мұның ішінде ағын суда тіршілік ететін жануарлар қатты зардап шекті. Бұл уақыт аралығында олардың 81%-ы жойылып кетті. Деп түңілген мақала авторының жазуынша, егер қалыптасқан жағдай түзелмесе, 2020 жылға таман бұл популяциялардың 1/3-і жер бетінен жоғалып кетпек. Пайдалы қазбаларда жыл өткен сайын кеміп бар. Болашақта жан жануарларды шектен тыс қырып жоюға тосқауыл қойылмаса, жағдай қиындай түседі. Бұл аздай қоршаған орта ластанып, түрлі аурулар бой көтереді. Ал климаттың өзгеруі жығылғанға жұдырық болмақ, деп жазады автор. Жер бетінде шексіз, түпсіз ештеңе жоқ. Сондықтан адам баласына барынша абай болу керек, деп ескертеді ғалымдар. Ғалымдар ғаламдық экожүйеге кері әсерін тигізіп отырған елдерге де тоқталыпты. Бұлар негізінен көмір қышқыл газын көп жерде өндіріп шығаратын Қытай, АҚШ, Үндістан, Ресей мен Жапония елдері.